Ассалому алейкум, ардақты ағайын, қадірлі көрермен. Бүгін бізде қонақта биотехнолог, және де онкологияға қарсы тұңғыш рет препарат ойлап тапқан қазақстандық ғалым Дос Сарбасов. Дос мырза, қош келдіңіз. Қош. Көп рахмет шақырғаныңызға. Дос мырза, енді әңгімеміздің әлқиссасын мына сұрақтан бастайықшы. Жалпы өзіңіз өте жақсы білесіз. Сонау 90 жылдары қазақстандық ғалымдар шетелге кетіп жатты. Бұған енді не себеп болды? Сіз қателеспесем 24 жасыңызда Америкаға аттаныпсыз. Сұрақ өте үлкен, бірақ 90 жылда бізде кризис болды. Вообще ешкім ғылымды қалай, ғылым деген ешқандай әңгіме де болған жоқ. Көріңіз бе, қанша институттар, вообще жұмыстар, вообще зарплата ешкім төлеген жоқ. Ол бар жерде кризис, бірінші, білесіз ғой, кризис басталса, біріншіден ол министерство здравоохранения, образование и наука бәрі сол жау, ну, финансирование уменьшается, закрывается, ну, уменьшается. Именно сондай кезде болса, көп енді жастар енді жақсы не алса, образование бәрі сол, енді сол не жақ кетіп, ол жерде во всех developed countries, ну, развитых странах, бәрі жерде ғылым деген өте үлкен не. Олар ақшасы көп төлейді, ну, зарплатасы бар, и бәрі не, инфраструктурасы өте күшті. Біз мен қанша болған кезде осы жалмыт бізде инфраструктура ең жақсы инфраструктура молекулярный биологияда Айтхожин институт болған Алматыда. Сол жерде көп адамдар істеген, бірақ көрінген уже не ақша да аз болған и сол бойында, бірақ біз неге біз мен сол кезде бітірдім Казахский государственный университет, қазыну ғой да, Аль-Фараби университет. Сол бітіріп, маған енді не жол болды ма, обменный программа мен бардық, үш айға. Сол кезде Америкаға барып, біз кезде үйрендік, қандай аспирантура бар, қандай научный центрлер бар, сонымен танысып, сосын сол аспирантураға өтіп, сосын 93 жылы мен барып, уже студент, как аспирант болып, оқып, сосын PhD алып 97 жыл сосын сол кезде и сол мен бірақ сол кезде де мен PhD алып сол кезде бәрібір Қазақстанда ешқандай ғылым жағынан ешқандай әңгіме болған жоқ. Ну білесіз ғой. Сол әңгіме бірінші әңгіме бастаған 2006 жыл, қада бізді көп Америкадан, Европадан ғалымдарды шақырып, бізде Астанада конференция болған. Сол әлі енді есте бар. И сосын біз ойладық, қалай, мен ойладым, қалай қайтып, оралу жағынан жақсылап ойланып, енді ғана сол жол тауып, Назарбаев университетке келіп, 2009 жылдан сол 5 жыл болды істеп жүрміз. Иә, енді досымызда ғалымға қолдау білдірсе, ғалымы да дамиды дейді. Сізге енді мемлекет тарапынан қандай да бір көмек қолдау білдіріп жатыр ма? Иә, көп. Біріншіден бізде университет өте не, инфраструктура өте мықты. Бізде студенттер де мықты. И сол и грантын несі ақша бар, университетте гранттар бар, бөліп жатыр. И сосын министерство, ғылым министерство науки высшего образования бізде қанша ақша бөлініп жатыр, грант. Сол арқасында қазір біз сол проекттерді дамытып, осы қазір дәрді шығарып жатырмыз. Бізде көп проекттер, мына бір тағы да бізде фундаментальный направление, сосын көп жұмыстар, жобаларымыз да көп. В общем, жұмыстарымыз өтіп жатыр қазір. Ну, бастап қазір тағы да көп нелерге шығамыз. Публикация жағынан, сосын, бірақ публикация, бірақ кішкене вот как продукт, кішкене дәрі шығару деген ол үлкен арман. Ғалымға ол үлкен арман. Жақсы, енді дәріге келейікші препаратқа. DVC деп аталатын препарат. Өзіңіз өте жақсы білесіз. Бүкіл осы бұқаралық ақпарат құралдарының беттеріне барлық жазылып жатыр, көріп жатырмыз жаңалықта. Енді бұл дәріні жасауға қанша уақыт кетті? Қанша уақытыңызды сарп еттіңіз жалпы? Көп, 2015 жылдан бастаған бір механизм қалай бастап, сол қандай
глюкоза, ну, кандай, не, зависимость рак от глюкозы, содан бастағамыз, сол механизм оксидантный, он, оксидативный стресс, индукция жасап, сол рак клетки өлтіріп, сол үйрендік. И сомен, сосын, вот препарат арсений триоксид деген, ол оксидант. И сосын витамин С, дифон, екі жақтан біз индукция жасамыз, оксидативный стресс. Сол кезде осы рак клеткалар, митохондриялар радикалды өздері генерация жасайды. И өздерін өлтіреді. Suicidal rose production деген біз атап қойдық оны. Сол жағынан енді қазір сол дәріні шығарып атымыз. Оны бір дозировка жақсылап, оны туралап, жақсы максимальный эффекті кіргізіп, сол жағынан өшім, нелер ойлар да бар, бірақ қазір тірліктер жасалынып атыр. Жақсы, енді қазір ол онкология және радиология институтында Алматыда 15 адам этапын қабылдауды, бірінші этапын. Бұл қалай өтіп атыр? Сәтті өтілді ме? Біз біріншіден жартысы пациенттер доза кішкентай болған. 15 пациент, сосын дозын көтеріп, сол пациенттерде эффект стабилизация бар, а бір пациентте даже не сокращение бар опухоль. Соған біз көрініп отыр, біз әлі тағы да жұмыстарымыз бар, сол концентрация дозаны кішкене тағы да көтеріп, асықпай, дозировканы, тұр жақсы дозировка, ну, эффективный дозиров тауып, сол кезде енді дәрі де болады деп ойланып отырмыз. Сонда еміз пландарымыз бар, жобаларымыз. Жақсы, енді қазіргі жас ғалымдарға не айтасыз, қандай ақыл айтасыз? Ақыл, мен айтам, студенттерім келеді, мен айтам, ғылым, бәрі ғылым боламайды. Ол сіздің вообще не болу керек, curiosity, ағылша curiosity, бәрі всегда, curiosity, бәрін ойланып жүрген, curiosity деген, это орысша несі, оны орысшаны ұмытқаным, в общем, зерек болу керек. Зерек болу керек, и сосын бәрін ойланып, қалай мынау істейді, мынау былай қалай болады, сондай не болса, онда ғылымға бару керек. А қазір айтатын, қазір көп жас адамдар бармайды неге, бірақ қазір өкімет қанша ақша бөлініп жатыр, қазір академия реформация болып жатыр. Ғылымды көтермесек, дамыту болмаса, экономика дамыту болмайды. Біз анау мұнаймен ғана газмен бір неге келдік уже, saturation дейді ғой. Болды. Басқа енді только біз хай-текті шығарып, продукция, соны сатып, соған өзімізге де өміріміздің енді экономиканы көтерледі. Сол ең үлкен мәселе болды. Жақсы, енді алдағы уақытта қандай жоспар, мақсаттарыңыз бар? Тағы да бір препарат ойлап табатын шығарсыз. Ой, бізде ғылым деген анлимит несі жоқ, ол бара береді. Ол бара береді бізде әлі. Бізде көп проекттер бар. Қазір тағы да сондай basic science болып отыр. Бізде Астанада не бар ғой, бір көл, Көбей Тұз деген. Сол жерде Көбей Тұз, ол несі тұзы өте қатты. Почти saturation, 4-малярный соль дейді ғой. Яғни тұзы бетіне шығарады. Иә, сол жерде древний бактерия дейді. Древний, ол архея дейді. Архея, древний бактерия, олар содан өмір басталған. Сол жерде, соларда, тұзда солар тұрады. Солар бізді барып, экспедиция жасап, соларды алып келдік, соны зерттеп жатырмыз, соны өсіріп жатырмыз. Біздің Астанада, басқалада? Да, жоқ, районда бар ғой, екі басты район, бір Көбей Тұз деген бар, бәрі біледі. Ол кішкентай көл, бірақ сол жерде прям көп осындай бір нелер тұрады. Соларды зерттеп жатырмыз, олар қалай ондай неде тұзда өмір сүреді, қандай метаболизмдер бар, қандай бірінші біз секвенирование геномның шығарып, в общем, сондай проекттерден бір нелер шығады сосын. Бұқар, ой, не қаласы, бірақ ол экстремал дейді ғой, ол тұзда кім өседі, ол жай физиологический емес, физиологический раствор
120 миллимолярный туз болады. А мына жерде 4 миллимолярный. Это вообще өте 30-40 не үлкен тузы. Прям туз, туз болады, тузды ердіз ой, сочурсы. Сол кезде, солар адаптация, қанша жыл сол кезде өмір сүреді. Бірақ оларды зерттеу керек, қалай оларды өмір сүреді. Сол жағынан, ол ғылым деген сол. Бір проект тауып, соны олар тағы да бір сосын механизм үйренсек қой. Сол қалай олар, сол механизм сосын бір жерге это не аппликация жасауға болады. Сонда, в общем, өмір деген өте не қызық. Сол студенттерді оқытып атырмыз, PhD, undergrad, мастер, в общем, көп жұмыстар бар, так что өте жақсы болды. Сол жұмыстарым алға баса берсін. Көп рахмет. Жақсы, дос мырза, арнайы уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңіз үшін сізге көп деген табыстар тілейміз.